Батыс Қазақстан облысына сапары барысында премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев суға кеткен саяжайларды аралап техникалық тексеру жұмыстарын тездетуді тапсырды. Орал қаласында жайық және шаған өзендері тасуы салдарынан 14,5 мың саяжай учаскесін су басқан. 5254 учаскеде тұрғын үй болса, соның 2639-ы азаматтардың жалғыз баспанасы болып шықты. Қанат Бозымбаев үйлердің жарамды не жарамсыз екенін жетел анықтауды тапсырды. Ең қиыншылық қазір су әлі кеткен жоқ саяжайлардан и бағалау жұмыстары баяу жүріп жатыр. Бүгін тапсырма беріп отырмыз. Қаланың әкімі айтып отыр, 20 күннің ішінде оның бәрін бітіремін, бірақ біз сол мерзімді қысқартып отырмыз. 10 күннің ішінде бәрін бітіру керек. Сонда ол кісілерге не пәтер сатып аламыз, не үй сатып аламыз, не үй салып беретін боламыз. Типтік 80 шаршы метр үйлерді үйлер салынатын болады. Қаражат, тиісті қаражат бар, демеушіліктің арқасында.